Аймақ башысы Асқар Мырзахметов Түркиялық Global Строй серіктестігінің өкілдерімен кездесті. Аталмыш компания өкілдері өңірімізде 400 мегаваттық күн электр станциясын салуға ниетті. Асқар Исабекұлы жергілікті билік инвесторларды барынша қолдауға әзір екендігін жеткізіп, қажетті жағдайлар жасалынатынын айтты. Ол үшін алдымен қажетті жер көлемін нақтылап, станция салуға қолайлы аймақты анықтау шараларын жүргізу керектігіне көңіл бөлді. Сондай-ақ, өңір басшысы облыста құрылысы жүріп, жұмыс жасап жатқан күн электр станцияларын мысалға ала отырып, аймақтың баламалы энергия өндіру бағытында айтарлықтай тәжірибесі бар екендігіне назар аудартты. Өз кезегінде Global Строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құрылтайшысы Булган Ахмет Мен бас директоры Уйгун Эйюб салынатын станцияға жел мен күннің қозғалысына ыңғайлы жаңа технологияларды пайдаланатындарын айтып, жұмысты бастауға дайын екендіктерін жеткізді. Сондай-ақ олар болашақта Қазақстанда 8000 мегаваттық станция салуды жоспарлап отырғандарын тілге тиек етті. Айта кетейік, бұған дейінгі кездесуде тараптар бірлесіп жұмыс жасау жолында ортақ меморандумға қол қойып, келісімге келген болатын.